Лондондағы аламанға қатысып жатқан қазақстандық зілтемірші қыздар жарап тұр. 75 келіге дейін салмақта өнер көрсеткен Светлана Подобедова олимпиаданың алтынын олжалады. Жетісу ауыр атлетика мектебінің өкілі басты қарсыласы саналған ресейлік зілтемішлерді кеше қапы қалдырды. Жерлестеріне қолдау көрсетуді дәстүрге айналдырған жетісулық жастар бұл бәсекенде көгілдір экраннан бірге тамашалады. Данияр Болысбекұлы әрі қарай. Светлана Подобедова олимпиада чемпионы. Рас, жең соңай келген жоқ. Тіпті бірінші жаттығуда атлетіміз қателікке бой алдырды. Дегенмен серпе көтеруде сүрінген жоқ. 161 келі зілтемірді басынан асыра көтеріп, үмітімізді ақтады. Қоржынымызға 4-ші алтын түсті. Тарихта Қазақстан бірінші рет 4 алтын медаль олимпиадада алып отыр. Енді бүгін сол 4-тің 3-і Алматы облысынан келіп отыр. Біз бұны мақтаныш тұтамыз. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! 75 келі салмақта өнер көрсетіп жүрген Светлана Подобедова 2 дүркін әлем чемпионы. Былтыр Парижде өткен біріншілікте қазылар Светаның жаттығуын есепке алмай біздің спортшыны 2-ші орынға ысырған болатын. Лондон төрінде Подобедова шын мықты екенін дәлелдеді. Жетісулық жанкүйерлер қуанышында шек жоқ. Қазақстандықтар мықты екен, олар тек қана алтыннан ғана медаль алады екен деп өздерінің пікірлерін білдіріп жатыр шетелдік азаматтар. Сондықтан да мен ойлаймын, осы жер жаннаты жетісудың олимпиаданың 7-ші күнінде жер жаннаты жетісудың 3-1 зілтеміршілері осындай жақсы жетістікке жетіп жатқаны бұл біздің Алматы облысы үшін үлкен мақтаныш. Бүгін міне қазақ елі үшін өте қуанышты күн. Қазақстан олимпиадада 4 алтын медаль иеленіп отыр. Соның жерлестеріміз үшеуін алып отыр. Біз өте қуаныштымыз. Бар жан жүрегімізбен міне жанкүйер болдық. Сонымен Лондонда 4-ші рет әнұранымыз шырқалып, көк туымыз тұғырға тігілді. Алаштың айбыны асқақтады. Батпан тасты бағындырған зілтеміршілерімізді қолдау мақсатында Алматы облысының жастары бүгін ауыр атлетикадан кішігірім жарыс ұйымдастырды. Міне біз бүгін өзіміздің атлеттерді қолдау үшін кішігірім жарыс өткіздік. Өз қала қыздарымыздың 161 кг көтеріп алған қаншалықты ауыр екен. Өзім міне бүгінгі жарыста 80 кг көтеріп өзім көз жеткіздім, ауыр екен. Спортшыларға сәттілік тілеймін. Олимпиадада қоржынымыз тек алтынмен толығып жатқаны мақтаныш. Жанкүйерлер дүбірлі дода аяқталғанша жүлделеріміз көбейетініне бек сенімді. Лайым солай болғай. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.